Енді спорт жаңалықтарына ойысамыз. Қайырлы кеш, спорт сүйер қауым, сіздермен Астана телеарнасында қазақстандық және әлемдік спорттағы басты жаңалықтар туралы күнделікті 5 минут айдары. Менің атым Нұрлан Нұрыш, біз бастаймыз. Ханчжоуда өтіп жатқан Азия пара ойындарында VL 3 санатында ерлер арасында пара каноэ есуден финалдық жарыс өтті. Қазақстан құрамасының өкілі Бибар Спатай өзбекстандық қарсыласына есе жіберіп екінші орын алды. Қола медальді жергілікті спортшы Пуи иеленді. Айта кетейік, Бибарыс үшін бұл ағымдағы ойын бойынша екінші медаль. Жақында ол КЛ 2 санатында күміс жүлде қанжығылады. Сондай-ақ КЛ 3 санатында пара каноэ есуден ерлер арасындағы жарыста Жалғас Тайкенов күміс жүлдегер атанды. Жеңімпаз өзбекстандық спортшы Хасан Құлдашев болды. Қола үнділік Маниш Кауровқа бұйырды. 45 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде әйелдер арасындағы пауэрлифтинг бойынша жарыста қоланы 91 келі көтерген Гүлім Құрманбаева жеңіп алды. Алтынды қытайлық Цю Чжи алса, екінші орынды индонезиялық Нэнга Видиасих еленді. Естеріңізге сала кетейік, кеше қазақстандық спортшылар Қазақстан үшін 2 алтын жеңіп алды. Пауэрлифтинг бойынша Давид Дегтярев 54 келіге дейінгі салмақта 186 келі көтеріп, Азия мен Азия ойындарының рекордын орнатып, алтында жеңіп алды. Сондай-ақ дзюдошы Ақмарал Науатбек 48 келіге дейінгі санатта пара Азиада чемпионы атанды. Қасым Жомарт Тоқаев республика күні қарсаңында Асхат Тағыбергенді, Бахтиор Зайнудиновты және Максим Самородовты ерен еңбек үшін медалімен марапаттады. Қазақстан құрамасының футболшылары өндірістік саланың, бизнестің, білім берудің, денсаулық сақтаудың көрнекті өкілдері, әскери қызметшілер мен құқық қорғау органдарының қызметкерлері, еңбек ардагерлері және мәдениет және ғылым қайраткерлерімен бірге елдің әлеуметтік, экономикалық және мәдени рухани дамуына, халықтар арасындағы достық пен ынтымақтастықты нығайтуға және белсенді қоғамдық қызметке қосқан елеулі үлес үшін атап өтілді. Соңғы матчта Магомед Адиевтің командасы Бахтиор Зайнудиновтың дублінің арқасында Еуро 2024 іріктеуінде Финляндия құрамасын 2-1 есебімен жеңді. Жеңістен кейін Қазақстан 15 ұпай жинап, қазір турнир кестесінде H тобында 3-ші орында тұр. X5-ті ойнауды бастау оңай. Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 үздік матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Және 5 миллион теңге сіз үшін тегін болуы мүмкін. Винлайн төлеміне кепіл болады. Футзалдан алматылық клуб Қайрат Чемпиондар Лигасында тарихи жетістікке қол жеткізді. УЕФА ресми сайтының хабарлауынша Қайрат 20 маусым ойнаған алғашқы клуб болды. 2023-2024 маусымының Чемпиондар Лигасының негізгі раундында Қайрат люксембургтық Дифферданш, испандық Пальма және венгерлік Халадаш командаларымен ойнайды. Матчтар қазанның 26 және 29 аралығында өтеді. Әйгілі инсайдер Фабрицио Романо Интер Майами шабуылшысы Лионель Мессидің Барселонаға ауысатыны туралы ақпаратпен бөлісті. Романоның айтуынша, аргентиналық ақпан айында MLS жаңа маусымы басталғанға дейін басқа командаға ауысуды қарастырмайды. Естеріңізге сала кетейік, Интер Майами MLS плей-офф мүмкіндігін жоғалтқаннан кейін көптеген шетелдік бақ Мессиді жалғалу мүмкіндігі туралы жазды. Сондай-ақ 36 жастағы аргентиналық ойыншыға Сауд Арабиясы да қызығушылық танытты. Осы маусымда Лионель Месси өз командасында 14 матч өткізіп, онда ол 11 гол соғып, 5 нәтижелі пас берді. Жеңіл салмақтағы UFC чемпионы Ислам Махачев Александр Волкановскийді екінші орынға ауыстырып, лиганың үздік жекпе-жек шебер рейтингінде бірінші орынға көтерілді. Естеріңізге сала кетейік, Махачев Волкановскийді 2 рет жеңді. Бірінші жекпе-жекте ресейлік спортшы төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жетті. Ал екінші жекпе-жекте бірінші раундта нокаутпен жеңді. Жаңа тегін X5 ойына Винлайн букмекерінен Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижелерін таңдаңыз, сонда 5 миллион теңге сіздікі болуы мүмкін. Винлайн қосымшасының X5 бөліміне кіріп, экранда көрсетілген ойындардың нәтижесін тапсаңыз, жүлде сіздікі. Еш күмәніңіз болмасын, Винлайн төлейді. Мен де әзірге осы, ертеңге дейін сау болыңыздар. X5-ті ойнауды бастау оңай. Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 үздік матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Және 5 миллион теңге сіз үшін тегін болуы мүмкін. Винлайн төлеміне кепіл болады.